Сәлем, достар! Сіздер өмірге қарапайым қазақтың кішкентай ғана шоуы NNN Show. Біз бастаймыз! Ендеше таныс болыңыздар. Бес баланың анасы, бизнес вумен, келін, блогер. Бүгін бізде қонақта Дана Исеева. Мне кажется, брак курганда он дамды болатын сияқты. Болды, рахмет. Сенің шынайы өмірің мен Инстаграмның екі түрлі екені рас па? Көтеруге болам ба, чемодан? Жоқ, көтеруге. Ескеп көп болады. Ал ендеше қош келдіңіз, Дана ханым. Сен де берсен болады. Жарайды. Барсы тұрсам енді, бірақ енді сіз деп айтқан маған өте. Жоқ, сен давай, как будто мен тоже молодая такая, сен сияқты. Қамияқтарың қалай? Жақсы, шүкір. Бәрі жақсы ма? Иә, бәрі жақсы. Немере қайтадан туайын деп жатырмын. Уже үлкен семья болып жатыр. Осылай еркін, рахат, қарапайым шоу. Рахмет, хорошо, түсіндім. Дайынсыз ба? Да, дайын. Онда дайын болсақ, мен де дайынмын. Ал ендеше бірінші кезең. Ал енді, Дана, сен қандай жәндіктерден қорқасың? Білмеймін. Көру керек. Ондайды... Өрмекшіден қорқасың ба? Өрмекшіден үлкен тарантулдан қорқамын. Кішкентай тарантулдан қорқпайсың? Жоқ. Тараканнан? Ұнамайды, но бірақ қатты қорқамын деп айтамын. Қиындарын қойып қойдық. Ең қиындарын сіздің қорқпайтыңызды білдік. Бірақ егер сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, ешқайсысы төгілмейді. Ал сұраққа дұрыс жауап бермесеңіз, шелектің біреуін таңдайсыз, сіздің алдыңызға төгілетін болады. Сұрақтар не жайлы? Сұрақтар сіз жайлы, өзіңіз жайлы. Ғылым ғой. Және де дұрыс емес жауап бергеннен кейін 15 секунд шыдамасаңыз құйған нәрсеге екінші шелекті құямыз. Таңдайсыз оны да. Шыдамаған ол қалай? Айқайлаған ол қалай? Жоқ, шығып кетсеңіз 15 секунд. А, шығып кетсем. Үлкен мысалға дәу бүйтіп келе жатса, бетіңізге шығып кетесіз. Бірақ барынша дұрыс жауап беріңіз. Ал мен дұрыс жауап бермегеніңізді қалай бірақ. Барлығы түсінікті ғой, Дана? Иә, түсінікті. Ал онда дайын болсаң, бірінші кезең. Олай болса кеттік. Бірінші сұрақ. Абайдың шын аты кім? Ибрагим. Ибрагим. Дұрыс жауап. Мен біріншіні өтіп кеттіңіз. Келесі сұрақ. Қанша сұрақ? Қанша сұрақ? Жетеді. Алты сұрақ қой. Қазақстанға жаңадан қосылған облыстарды ата. Семей облысы, ой, Ұлытау облысы Жезқазған бұрынғы. Жезқазғанская область. Ұлытау. И Абайская область. Семей жақтағы. Үшінші. Үш облыс па? Қандай, иә? Үш облыс па? Иә, үш облыс. Екеу емес па? Үшінші облыс қандай? Білмеймін, Түркістан шығар. Болды ғой, соңғы жауап. А, үшінші дұрыс емес па? Иә. Дұрыс емес. Так. Онда мә, так. Екеуін дұрыс айттым ғой. Уақыт кетті ал. Бесінші сайым. Подсказка берсеңізші. Екі. Қазақстанда ғой сол облыс. Қазақстанда ма? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Дұрыс емес жауап. Жетісу облысы. Туй, екірінің баба. Бәрін таптыңыз. Енді бұл енді оңай болды деп ойлаймын. Қазір мыналардың қайсысын таңдайсыз сізге? Сол қиын. 15 секунд. Қайсысын? Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы. Либо бірінші, екінші. Блин. Алты болсыншы. Алты? Да. Дана алтыншы шелекті таңдады. Ол жерде не бар екен, өзім де білмеймін шынымды айтсам ше. Бай. 15 секунд. 15 секунд? Yeah, 15 сосын 15 секундтан кейін қашуға болады? Иә, yeah, қашуға болады. 15 секунд шыдасаңыз болады. Шыдамасаңыз қайттан екінші затты төгеді. Ана жаққа қарай тастайшы, ана жаққа қарай. Ортаға тастаймын. Боқтаған бола ма? Үксен бола ма, қалай болады? Қорқыншы да просто. Ой, жәндерім сой! Дұрыс таңдадыңыз. Давай, әдемі ғой, нау күшті ғой. Жақсы таңдаптым, қорқпай мен. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Жеті, сегіз, тоғыз, он. Мүлде қорқпайсың ғой, қорқынышты емес сияқты. Мынау қояндар ғой, енді қалай қорқасың олардан? Примерно. Болжаммен енді 15 секунд болды. Болды, да? Жақсы өттіңіз. Бұл енді бастамасы. Жолыңыз болып кетті, Дана. Келесі сұрақ. Мемлекеттік рәміздер күні қашан? Рәміздер күні ма? Уақыт кетті.
Ұмытқаппын. Білмейсіз. Онда давай сізге көмектесейші енді. Давай. Жазда болады ол мереке. Жаздың бір айында рәміздер күні. Соңғы айында ма? Тамызда ғой, ә? Білмеймін. Тамызда емес болды. А, нет, да, тамызда емес. Жауап, уақыт бітті. Жауап жоқ қой енді. Жоқ, жоқ. Жауап жоқ. Сразу давай таңдайықшы. 1 2 3 4 5 3. 3. Қолға берге күш дейді. Дауыс шықты. 3 дедім ба мен? А, жарайды, 3. А, жоқ. Или басқасынан айтсыз ба? А? Басқасынан айтсыз ба? Жарайды, бола берсін, жарайды. Точно ойланыңыз, мен сізге көмектесіп тұрмын енді. 3 болсын, жарайды. 3 бола берсін ба? Иә. Yeah. Мен өзім айттым енді. Мен айттым. Өзім. Ой, блин, не нәрсе ол? Білмеймін. Қашпау керексіз бірақ. Да, хорошо, 15 секунд, да? Да, 15 секунд. Алтыққа қарай тастасайшы? Я тастаймын ғой. Не болды, осы. Бетім еді. Не, бет? Уақыт кетті ау, тез болыңыз. Уақыт кетті. Ой, блин. Иә, иә. Бірақ та нанның қытайцтар жейді ғой. Иә. Ой, жүрді қазір. Дұрыс жауабы, 4-ші маусым болған. Болды, 15 секунд. Біліп тұра мен, 4-ші маусым ба? Болды, 15 секунд. 4-ші маусым, да? Болды, рахмет, анағаным, болды, шықты. Елестап көресіз ба? Жоқ, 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 рахмет. Не, мне кажется, бірақ қуырғанда оны дәмді болатын сияқты. Болды, рахмет. Әдемі оңай өттің, Дана. Келесі сұрақ. Сенің қайныңның әйелі саған кім болады? Қайныңның. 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 Әйелі. Әйелі. Саған кім болады? Уақыт кетті. Абысын. Соңғы жайына. А, жоқ, жоқ, а, қайын. Иә, абысын ғой. Жақын адамның бірі ғой енді сізге. Иә, абысын ғой. Соңғы жауап па? Иә. Кешірім жоқ. Абысын деп ойлайсың. Кешірім жоқ қой. Абысын, дұрыс қой. Сенің қайныңның әйелі саған дұрыс абысын болады. Иә. Келесі сұрақ. Иордания қай материкке жатады? Иордания? Иә, қай материкке жатады? Африкада материгінде, по-моему. Африка материгі. По-моему, сол жақта. Білмеймін, географияны жақсы біле қоймаймын, бірақ Африка сияқты білмеймін. Африка материгі. Африка материкке кіреді ғой өзі? Африка енді үлкен материк қой. Сұрақтың жауабы. Иордания қай материкке жатады? Әрине ол Азия. Да? Иә. Жарайды. 1 2 3 4. Что такое? А, дөңшелек. Түсіме смело тұру, давай. Иордания, неге Африка деді, мен вообще не в теме. Қалай? Так, 4 болсын. 4. Бисмилла. Ау, 5 қой? А. 5 қой нау, сен ұстап тұрған. Біз 1, 2, 4 қайсын? 4. А, мынау ма? Как будто что-то изменится. Точно ма? Или ойланасы 1, 2 жақсы сияқты 1, 2-лер? Жарайды, 4 болсын. Қайсы 4? 4, 4. Осы ма менің ұстап тұрғаным? Онда өзіңізден көріңіздер, құрметті достар, сіз қорқасыз ба осыдан? Дана ханым точно қорқатын мен білемін. Иә. Былайынан сенемін, күшті қылып эс әріпімен қарашы ғой қазақша. Не! Подожди! Кеттік, уақыт кетті. Фу, блин. Кет бар. Бір-бірімен алысып жатыр ғой. Алысып жатты? Фу, блин. Уақыт. Фу, блин. Аз қалып давай сәл-сәл. Қанша санасайшы? Санамады, санаватыр. Үркіткенсің кәдімгідей. Үркіттің. Фу, е. Уақыт болды, тұстайыз болады, тұстайыз болады, е. Дана, жалғастыруға дайынсың ба? Дайын. Негізі, келісім бермесең де болады. 1 миллион теңге бересің, шығып кете бересің ойыннан. 1 миллион теңге ма? Бересің, е. Жоқ, рахмет, тұра тұрамын. Соңғы сұрақ. Рахмет, деп сұрасын. Кетті. Математиканы тексереміз. Жақсылап қараңыз. Мен сізге уақыт ұзағырақ беремін. 13 қосу жақшаның ішінде 16 көбейту 4. Алу 52. Тағы да қайталайын. 13 қосу жақшаның ішінде 16 көбейту 4. Жақша жабылады. Алу 52. Қанша болады деп ойлайсыз? 54 па соңда? 52 алу. А, 52 па? Иә.
Жақшан ішінде 16 көбейту 4, басында 13 плюс, минус 22. 25. Соңғы жауап, уақыт бітті. 25. Онда шелек таңдауға дайындалыңыз. Неге? Дұрыс жауап 25. дұрыс жауап бердіңіз. Да, былай істейік енді. Сіз алты сұрақтың бәріне дұрыс жауап бердіңіз. Да? Да, сізге енді қорқпадыңыз. Давайте былай істейік. Оқырмандар үшін, осы каналда көріп отқан оқырмандар үшін бір шелек таңдаңыз. Сіздің бір тағы да бір батылдығыңыз көрейік та. Негіз барлық сұрақтар болды, ары қарай бітті. 1 миллион сенен. 1 миллион? Болды. Айттым ба, дұрыс? Болды, иә. Все, я запомнил это. Камера зафиксировали, да? Түсіп отыр барлығы. Міне 1 миллион теңге. 1 миллион теңге мен беретін боламын. Давай, любойын лақтыра бер онда. Қайсысын ашайын? Сенің таңдауың ғой, сен көріп отырсың ғой. Мен ашып көріп қарайын ба, или ашып қарайын ба? Ойбай, нан көрейін. Ё-моё, нет. Это что такое, жылан, да? Жоқ, білмеймін, жылан емес сияқты. Почему такой дауыс какой-то вышел, как будто жылан дауысы? Шынурдың дауысы ғой. Осыны көрсемші, қалай қарайсың? Или ананы көрейін ба? Что-то сен это самое. Қайсысы? Ұнамайсың маған сен бар ғой. Қайсысы? Давай вот соңғы. Да, осы шелекті ашсаң ше, айтсаң бірінші таңдады сол. Жарайды, давай. Жарайды. Көзің жұмыңыз сразу ашсаңшы. Сол қызға. Только алыс, пожалуйста, алыс, а то мен қатты үрлей алмаймын. Оған үрлеу керек емес сияқты. Блин. Блин. Ё-моё, блин, а вот стими, а? Сана тез. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Эй, не надо, не надо, не надо. 13, 14, 15. Ой, рахмет. Дана ханның батылдығына өте риза болдым. Рахмет, шықсаңыз болады. Анау тістесе не істейсіңдер, сосын мен бес балама кім қарайды? Ойнамас, уын алып тастадық қой. Алып тастадыңдар ма? Сізді өліп қалған. Жүрегім тоқтап өліп қалсам ше. Ужас қой, мынау ужас. ННН. А қалай? Эмоция? Күшті. Барлығы ұнады? Иә, уәдеден кейін тем более күшті. Мен өте қатты риза болдым батылдығына. Сұрақтарға да жауап берді, қорықпады, таңдады. Даже кейбір жігіттер келіспеді ондай нәрсеге. Да? Иә, қорықты. Сондықтан да бірінші кезеңнен керемет өтті. Дана, құттықтаймын. Ал ендеше екінші кезеңге өтейік. Дана, бұрын детекторда отырып көргенсің ба? Никогда. Не екенін білесің ғой бірақ? Фильмдерден көргем, бірақ сенбеймін ондайға. Сендерді сенбеңдер деп заранее айтып қояйын. Дана, өтірік айтпауға тырыс. Егер өтірік айтқан жағдай болса, мен күмәндансам, мен сұрай аламын. Және қайсы өтірген просто оқырманда біліп қояды. Сондықтан да барлығына шынайы жауап берген дұрыс сұрақ. Және біздің оқырмандарға да шынайы қонақтар ұнайды. Түсінікті ғой? Түсінікті. Дайын болсаңыздар, онда бастаймыз. Бірінші сұрақ. Өзіңді жақсы келінмін деп санайсың ба? Иә. Да. Артық салмақтан арылу үшін операция жасаттың ба? Біреу болған. Болған. Дананың полуфабрикаттары банкрот болды ма? Почти банкрот болады. Болды деуге болады. Почти что можно сказать, да. Келесі сұрақ. Тұсау кесу үшін ақша алады деп естідік, рас па? Өтірік. Мүлде алмағасың. Ешқашан да. Әлеуметтік желіге салатын әр фотоны фотошоптан өткізетінің рас па? Әр фотоны деп айта алмаймын. Кейбір кезде только, если таңертең тұрып суретке түссең, макияжсыз. Негізі көбісі жоқ. Көбісі фильтрмен даже түспеймін. Сен қатал анасың ба? Мүмкін да, бір жағынан айтуға болады өйтіп. Өзімді қатал деп санаймын, бірақ та сырттан қарағанда слишком андай не дейді да маған, добраясың дейді маған. Соны түсінбеймін өзім, қаталым ба, қатал емеспін ба. Сенде историясың реклама құны 2 миллион теңге дейді, шын ба? Сторис чуть-чуть дешевле, бірақ та көтерем ой деймін. Бір жарым. Бір жарым миллион. Бір сторис. Енді серия сторис дейді ғой. Өтірік айтқан кездерің көп па? Оқырмандарыңа. Оқырмандарға өтірік айтпам, просто көп нәрсе айта қоймаймын. Бірақ барынша шындық айтасыз. Шын айтам и просто аз айтамды. Көп сөйлемеймін. Бірақ өтірік айтпайсыз. Өтірік айтпаймын. Подписчик жинау үшін гифке қатыстың ба? Қатыстым, коллаборацияға қатыстым, гифке қатыстым. Ондай да болған. Келесі сұрақ. Танымалдылығыңды пайдаланған кездер болды ма? Пайдаланған? Иә. О қалай? Өмірде. Мысалы, мен тегін тамақ ішіп кетейін мына жерде, мен
мен дана Исеевамын деп айтып. Ондай болған жоқ. Басқа пайдаланған кезде бол, мысалы, бір жерге без очередь кіріп кетейін, мен данамын деген. Без очередь жоқ, ондай болған жоқ. Өмірде дейсің ба? Әйшікте ұстағанда. Енді өзім айтпаймын ондайды. Мен андаймын деп, андаймын, білесің ба мені дегенде. Өздер бұғатын иногда таныйды да, и там жібере салатын мысалға. Кешірген кездер болған ғой. Иә, иә, иә. Ну, абылай прям өзім айтатындай болған жоқ. Ата-аналар жиналыста қатыспай дегеніз. Үлгермеймін. Бармайсыз ба мүлде? Бәріне емес, енді бір болады, енді потом өзім мұғалімге барып сөйлесем да. Бірақ жиналысқа қатыспайсыз? Жиналысқа енді редко, өте редко. Мероприятияға қатысам, концертке қатысам. Білеміз. Білейм, өлең айтам. Келесі сұрақ. Болашақта психолог болады деген рас па? Мен негізі бітірген психологияны, оқып жатыр, магистратурада оқып жатырмын. Бірақ былай прям сеанс өткізетінде ондай жобам жоқ менде. Болашақта? Өзіме психолог болып жүрмін. Балаларыма психолог болып жүрмін. Жол ережесін жиі бұзасың ба? Мен рульде көп жүрмеймін. Жүргізушіңіз бар? Иә. Өзіңіз отырмайсыз? Редко. Көп бұзатын болғаннан ба или уақыт? Уақыт жоқ. Уақыт жоқ. Келесі сұрақ. Сенің шынайы өмірің мен Инстаграмның екі түрлі екені рас па? Екі түрлі деп айта алмаймын. Просто шынайы өмірде көп нәрсе болып жатады да, Инстаграмда оның бір 5% шығар. Поэтому енді айырмашылығы сода да. Соңғы сұрақ. Балаңызды көп ұрасыз ба? Ұрмайым балаларды. Мүлде? Ұрмайым. Ұрсам, ұрмайым. Ұрмағас? Ұрмағам. Осымен сұрақтар аяқталды. Қазір профессор мырзаға уақыт берейік. Санаймын да, санап отырама? Дана қанша пайыз сұрақтарға шын жауап бергенін білетін боламыз. Профессор мырзаның айтуы бойынша аппаратының 20% күмәнді жауап берді. Өтірік болу мүмкін деген болжам бар. Келісесіз бе? Жоқ, келіспеймін. Я протестую, ол дұрыс емес. Өте керемет. Что-то дұрыс емес мына жақта. Жоқ, қай сұраққа өтірік жауап беруге болады деп жауап бердім деп ойлайсыз. Енді қолыңыздағы сіздің эмоцияңызды, жүрек соғысыңызды естиді. Қай сұраққа? Ана жыланнан кейін ғой десек болады. Походу 20% это ана жыланнан кейін. Жыланның кесірі. Ал құрметті оқырман, сіздер қай сұраққа бір сұрақ болсын, өтірік жауап берді ау деген ой болса, или ойланды, или уайымдады деген жазып кетсеңіздер болады. Дана, рахмет. Профессорымызға сізге рахмет. Келесі кезеңге өтейік. Есіңде ме, Дана? Бірінші кезеңде мен саған 1 000 000 берем деп уәде бергем. Үшінші кезеңде сен 1 000 000 теңге алып кете аласың. Үшінші кезеңде менің және қонақтың алдында ішінде 1 000 000 теңге жасырылған екі чемодан тұрады. Кезең басында қонақ екеуміз сулифа арқылы кім бастайтын шешетін боламыз. Жеңген адам чемоданды ашып көру, немесе чемоданды таңдау құқығына ие болады. Екі нұсқаның бірін таңдап, ол өз чемоданын ашып көруді шешсе, келесі адам екі чемоданның біреуін таңдайды. Егер ол қай чемоданда 1 000 000 теңге бар екенін таңдау арқылы тапса, ақшаны өзімен алып кетеді. Ал егер оның таңдаған чемоданы бос болып шықса, ақшасыз қалады. Ал ендеше сулифа, бірақ рет, бір, екі, сулифа. Охо. Мен ашып көрейін. Сіз маған сұрақ арқылы 1 000 000 бар ма, жоқ па? Қай чемодан таңдауды сіз шешіңіз. Хорошо. Сіз я или жоқ, сен я или жоқ дейсің, да? Кез келген сұраққа жауап беремін. Аха, хорошо. Дайын болсаң, онда мен бірінші ашып өз чемоданымды көрейін. Ал енді сіздің сұрақ қойыңыз. Мамаңды жақсы көрсе, маған шын айтасың. Жарай ма? Жоқ. Олай болмайды. Неге болмайды? Психологсыз ғой, психологический сұрақ қойсаңызшы. Енді психологическийден бастадым ғой. Так, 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 так. Сенің чемоданда ақша бар ма? Бар. Сенгім кеп тұр саған. Сеніңіз? Егер де мен қазір чемоданды ашсам, егер де бар болса ұтам, жоқ болса ұтылам, иә? Үш сұрақ қойсаңыз болады, көп сұрақ қоя берсеңіз болады. Да? Маған ұтсын деп тілейсің ба? Жоқ, әр қонаққа 1 000 000 теңге бергім келмейді. Мен енді әр қонақ емеспін ғой. Иә, әртүрлі қонақтар келеді ғой. 10 қонаққа 10 000 000 теңге. Келе берсін олар. Бірақ мен сізге уәде бергем, сол уәдемді орындап тұр мен. Жігітше да? Жігітше орындап тұр мен. Сондықтан да сіз тапсаңыз, 1 000 000 сізге таппасаңыз, 1 000 000 шоуда қалады. Чемоданда ақша бар ма? Бар.
Саған сенем. Сенесіз ғой. Соңғы және жауабыңыз. Сенің чемоданында ақша бар. Ал құрметті достар, қаз қызық болайын деп тұр. Дана, менің чемоданымда ақша бар деп тұр. Мына жаққа шығыңыз. Екі чемоданның біреуін ашып қарайсыз. Мен үшкен санаймын. Өзіңіз ашып қараңыз. Қайсысына барғыңыз келеді? Ал құрметті көрермендер, сіздердің ойларыңызда қай чемоданда ақша бар? Дана ханым дұрыс тапты ма, таппады ма? Бірге көрейік ал. Қайсысын аласыз? Өзіңіз бір анда не жоқ па еді, энергия ақшадан алатын? Интуиция сияқты ма? Иә, интуиция. Может, былайынан көріңіз. Былайынан көріңіз. Енді битва экстрасенсов сияқты ма? Одан да ашсаңыз, менікін дедіңіз, менікін ашыңыз онда. Негізі бұл мына жерде деп ойлап отырмын, не білмеймін неге екенін. Мә, бірақ та сен өтірік айтсаң маған бар ғой. Ойланып, шешімге ойлансаңыз болады. Қызық болсын деп ойлансаңыз болады. Нет, просто өзіме буду знать дейді. Неге шешімге сенуге болмайды білесіз? Егер дұрыс тапсаңыз, күшті психолог болуға дайынсыз. Дұрыс таппасаңыз, значит, әлі сізге оқу керек. Психология басқа. Басқа ма психология? Да, басқа. А онда әлі де ойланыңыз онда. Уақыт берейін. А? Ойланыңыз. Бірақ сенің мұрның что-то дергался бар ғой? Жоқ. Я вот думаю, сенің мұрның когда дергается, когда өтірік айтқанда ма, или когда нервничает екенде ме? Білмеймін, мүмкін ақшаның есін сезген шығармын. Қарапайым қазақ ақшаны жақсы көреді. Білмеймін, саған сенгім келіп тұр. Сенбесеңіз де болады. Бұл ойын шоу. Чувствую, что сен как будто маған шын айттың. Жүрегіңді ауыртпаңыз. Мен жүрегімді ауыртпаңыз олай. Эмоционально. Маған сен өтірік айтпайтын секілдісің. Секілдімін. Бұл өмірде бәрі секілді болады, ағайындар. Онда соңғы шешім сіздің чемоданыңыз. Енді бывший сенің чемоданың. Ішінде ақша бар деп ойлайсыз? Ақша бар деп ойлаймын. Болды. Негізі по-любому көп эмоция алдым, күшті эмоция алдым. Сол үшін ұтылып қалдым деп ойламаймын, если даже болмаса. Бірақ болса, күшті болар еді. Соңғы шешім қай жақта? Осы жақта. Болды. Или что, или поменять. Может, ауыстырам десеңіз. Мен ешқандай қарсы болмаймын. Ауыстырам десеңіз, ауыстырыңыз. Ауыстырам десеңіз, ауыстырыңыз. Қызық үшін ауыстырып көрсеңіз болады, бұл жерден 1 миллион теңге, 1 миллиард. Көтеруге болады ма чемоданды? Жоқ, көтеруге болады. Іскеп көруге болады. Соңғы мүмкіндік беремін. Ол жаққа қарамаңыз, ешкім сізге подсказ бермейді, өйткені ешкім білмейді ақшаның барын жоғын, мен ғана білемін. Меняться тетикш. Не ол тетикш деген? Тетикш. Меняться тетикш. Ол не деген сөз? Меняться тетикш. Ағылшынша сөз ғой. Мүмкіндік берейін онда. Мен ан жаққа қарай тұрайыншы. Тұра берсеңізші. Көрейін. Тоғышын сол шешім ба? Өзіңіздің алдыңызда чемодан, өзіңіз қайтан қасыңызға айналып келдіңіз. Ашпаңыз, көтермеңіз. Өмірде де сондай ғой, жүресің, жүресің, бүйтіп, бүйтіп жүресің да. Соңғы шешім. Жарайды, ананы алып шыға берейінші. Өзіңіз кім бұйырғанын дейсіз ғой. Мені қанша көндірдім, мынаны таңдады, ананы таңдады. Бірақ психология бойынша көреміз, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екенін. Кім психологиясы мықты екенін. Бір, екі, үш, ашыңыз. Мен сізге шын айттым ғой. Мен сізге шын айттым ғой, ақша осы жақтан. Неге бүйттім мен? Бүгін сөзін есі тыңдадыңыз ба ана жақтан? Мен сізді алдамаймын ғой. Негізі менің интуициям мықтым. Менің интуициям мен нужна да деп. Өте керемет, мен сіздің. Бірақ соңында вот мені попутали мен. Құрметті достар, өте керемет интуициясы өте мықты тапты негізі. Біраз осы чемоданның жанында 1 миллион теңге жеңіп алу мүмкіндігі болды. Мен сізге уәде берген 1 миллион теңгені бердім, бірақ енді сіз ұта алмай қалдыңыз. Дана ханым. Болады ондай жарайды. Бола ма? Өкініш жоқ. Өкініш жоқ. Әрине. Құрметті достар, үш кезең осылай аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған Дана. Сұлу да, сымбатты да, ана, блогерша, барлығы бар ғой. Оқырмандарға бір ауыз тілек. Никогда в себе не сомневайтесь. Нет ничего невозможного. Да, өзіңізге сеніңіз, интуицияңызға сеніңіз. Күшті болды, эмоция күшті алдық, сендерді бір күшті эмоция алған шығарсыңдар деп ойлаймын. Комментарий көп болсын, просмотр көп болсын, ахват көп болсын. Нау шоу тағы одан да үлкен бір мега-мега шоу болсын. Маған да тілек айтып өтті. Ал достар, ұнаса каналға тіркелеміз, лайк басамыз. Сіздермен бірге болған қарапайым қазақ және қарапайым Дана. Бұл NNN шоу. Келесі кездескенше!